Жастар сарайында Абай атындағы мамандандырылған Қазақ мектеп гимназиясының өнер орталығы «Өнерлі бала өрге жүзеді» атты есеп беру концертін өткізді. Концертте өнер орталығының 4 бөлімі, яғни музыка, заманай театры, нұршашу би ансамблі және айтыскерлер сыныбы өнер көрсетті. Өнер орталығы Абай атындағы мамандандырылған Қазақ мектеп гимназиясы құрылған 2007-2008 жылдардан бастап жұмыс істеп келеді. Қазіргі таңда ол жерде 419 бала білім алып жатыр. Оларға арнайы музыкалық білімі бар 26 маман сабақ береді. Осы 20 жыл ішінде өнер орталығының шәктері қалалық, облыстық, республикалық байқауларға қатысып, түрлі жүлделі орындарға ие болды. Бұл концерт оқушылардың концерті. Қазақ мектеп гимназиясының ішінде өнер орталығы бар. Соның енді біз 2 жылда бір рет осы қала жұртшылығына, елге концерт беріп тұрамыз. Сол осыдан 2 жыл бұрын берген болатынбыз. Биыл енді сол концерт тағы да кезегі келіп қалды. Сондықтан біз енді сол концертті бүгін беріп жатырмыз. Концертіміз «Өнерлі бала өрге жүзеді» деп аталады. Өйткені өзінің атына заты сай. Біздің балаларымыз сол енді өнерге тәрбиелеп жатырмыз, жан-жақты болуға тәрбиелеп жатырмыз. Бүгін енді қандай жанрлар бар, соның бәрін алып келдік. Концерттің шымылдығын бірінші сынып қобызшылар ансамблі ашты. Бұдан кейін скрипкашылар, халық аспаптар оркестрі, би ансамблі, домбырашылар ансамблі өз өнерлерін паш етті. Жалпы концертте көрермендер назарына барлығы 37 нөмір ұсынылды. Концертте өнер көрсеткен шәкірттердің бірі Мадина Серік. Ол Абай атындағы мамандандырылған мектеп гимназиясының 7-ші сынып оқушысы. Мадина өнер орталығында дәстүрлі ән, театр және айтыскерлер сыныбында оқиды. Бұл концертте мен айтысты да көрсетем, дәстүрлі домбырамен де ән айтам. Қарсыласым бұл ерекше айтыстардың бірі болмақ, өйткені менің екі қарсыласым бар. Нұрғиса және Елнұр. Өте ерекше айтыс болады. Олармен бұрыннан айтысып келе жатырмын. Ернар мен талай айтыста өз бағын сынаған болады. Іс-шараны облыстық филармония әншісі, құрмет орденінің иегері, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі, өнер орталығының меңгерушісі Дәмеш Құрманкина қуанышын көп болсын әнімен аяқтады. Ұлан Адырыс, Дамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.